Қазақстандық диқандар Ресейден автомобиль жолдары арқылы келетін астық тасымалына тыйым салу керек дейді. Өйткені күре жолмен келетін бидай импортының есебі жоқ. Әрі қосымша құн салығы мен кедендік алымдар төленбейтіндіктен бидайдың бағасы түседі. Бұл жағдай отандық шаруаларды шығынға батыруы мүмкін. Дала еңбеккерлерімен әріптесім Сәбит Әлдебай сұхбаттасты. Елімізде егін науқаны қызды. Биыл бидайдың түсімі мол болғандықтан диқандар өнімді шашау шығармай жинап алуға барын салуда. Биыл 100 деген гектар жерге соқа салған Керімқұл Бегалиев, бидай арзандаса ала жазда еткен еңбекпен төккен тер текке кетемейді балаңдайды. Ресейге пияз апарат, анау апарат, мынау апарат, қайтар жолда бос қайтпайын деп, кәсіпкерлер бидайын да салады, картобын да салады да, біздің жағы Қазақстанның аумағына кіргізіп, арзан бағаға сатып кетеді. Олардың алып келген тауарлары көп болып, баға түсіп жататын болса, біз өзіміздің өндірген өнімімізді сата алмай, бекерден бекерге тағы да зиян шегіп қалуымыз өте қауіпі бар болып тұр. Шілде айынан бері Ресей астық экспортына шектеуді алып тастады. Қазір бидай көп тасымалданып жатыр. Астық бағасының арзандауына көлікпен тасылатын бидайдың да әсері үлкен. Астық өндірушілер қауымдастығы есептеу жүйесі қалыптаспаған тасымалдың бұл түрін алып тастамаса, бағаны бақылау қиын дейді. Қосымша құн салығы дейміз ғой, НДС. Сол төленбейді. Яғни, ол дегеніміз мемлекеттік бюджет одан пайда таппайды. Және ол салығы төленбегеннен кейін арзан болғандықтан біздің ауыл шаруашылығын өнімін өндірушілерге зиян тигізеді. Биыл Ресейде астық өнімдерін жинау рекордтық көрсеткішке жетеді деп болжануда. Әрі темір жол арқылы жеткізілген бидайдың өзі былтырға қарағанда 47%-ға өскен. Сондықтан жауапты министрлік шаруалардың ұсынысы орынды дейді. Бұның ең негізгі себебі болып, бізге импортталатын бидай көлемінің тіркеуден тыс қалып қалмауы үшін, және де оның реэкспортқа кетіп қалмауы үшін қабылданатын шаралар мен негізделеді. Қазіргі кезде аталған ұсынысты министрлік басқа да уәкілетті органдармен қарастырып жатыр. Биыл елімізде 14,5 миллион тонна астық жиналады деп күтілуде. Жыл сайын ел аумағына Ресейден 1,5-2 миллион тонна астық тасымалданады. Оның жартысынан астамы көлікпен келеді. Шаруалар қыркүйек айынан бастап автомобиль жолымен келетін бидайға тыйым салмаса, бұл көрсеткіш 3 миллион тоннадан асып кетуі ықтимал дейді. Ал бидай бағасы тым арзандап кетсе, шаруалардың шығыны ақталмай қалуы мүмкін. Сәбит Әлдебай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.